мектеп табалдырығын алғаш аттаған балғындардың қуанышында шек жоқ. Таң атпай су жаңа білім ясының алдына жиналып, жаңа оқу жылын қуанышпен бастамақ. Алғашқы қоңырау салтанатты жиынына баласын жетелеген ата-аналар да дән риза. Сапалы білім алу үшін таңдауымыз Golden Kids жекеменшік мектебіне бекер түскен жоқ дейді олар. Мен қызымды 2-ші сыныпқа бердім осында. Біріншіден бұл толық күнді мектеп болды. Біз жұмыста болғаннан кейін сол таңертең өздерінде таситын көліктер бар екен. Таңертең үйден алып кетеді. Кешке сағат 5:30-да алып келеді. Және 2-ші сынып енді бастауыш сыныпта сабақтарды үлгерімі нашарлап кетпесін деп бізде уақыт болмайды ма деп осында өздері үй тапсырмасында орындатып, барлығын қосымша сабақтар қажет болса оны өтеді екен. Үйірмелері бар екен. Өзіміз 1-ші сыныпқа барғандай болып тұрмыз. Сәттілік тілейміз барлықтарына. Кішкентайларымызға жақсылық. Үлкен азамат болып өсе берсін. Қазақстанымыздың беделді азаматтары болсын. Осында білім ордасында керемет білім алып, жаңағы 3-ші сынып көрсетеді болсын. Мына оқушыларымыз жақсы оқып, сондай дендері сау болып, үлкен азамат, азаматша болып өсе берсін. Салтанатты шара ән күймен жалғасты. Мектеп табалдырығын алғаш аттаған бүлдіршіндер өлең айтып, жиналғандарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Golden Kids жекеменшік мектебі жаңа оқу жылын 300-ге жуық оқушымен бастағалы отыр. Ал биыл 1-ші сыныпқа 70-тен астам оқушы қабылданыпты. Заманауи модификацияланған кабинетпен қамтылған білім ұясының сыйымдылығы 400 баланы құрайды. Су жаңа мектеп оқушылары 100% оқулықпен де қамтылған. Өз кезегінде 1-мен 6-ға дейінгі сыныптар қамтылған қазіргі уақытта. Негізгі біздің лицензиямыз 1-ден 11-ге дейін алғанбыз. Бірден 6-ға дейін алған себебіміз біз оқушылардың өз оқытқан оқушыларымыздың жетістігін 11-ші сыныпқа дейін көргіміз келеді. Жекеменшік мектеп болғаннан кейін ата-аналардың талабын орындау үшін біз білікті, білімді ұстаздарды алғанбыз. Конкурс негізінде, тест негізінде. Әрине қазір заман талабындағы технология, әдіс тәсілдер өзгеріп жатыр. Әлемдегі сол технологияны меңгерген ұстаздарды саралай отырып қабылданғанбыз. Салтанатты жиын соңында дәстүрге сай алғашқы қоңырау соғылды. Қоңырау соғу дәстүрі 1-ші сыныпқа қабылданған бүлдіршіндерге бұйырды. Айта кетсек, Шымкентте жаңа оқу жылында 20 жаңа мектеп ашылды. Нәтижесінде 45 мектеп 1 ауысымда, 173 мектеп 2 ауысымда, 5 мектеп 3 ауысымда білім береді. Білім ұяларының 95%-дан астамы 5 күндік оқумен қамтылады. Азиза Мадияр, Владимир Соколов, Нарньюс.